Assalamu alaikum alaş eli. Эфирде Түркістан 24 кешкі жаңалықтар топтамасы және оның тізгінінде мен Нұрдәулет Сыздық. Алдымен аңдатпа. 30 жыл отасқан жарын аяусыз өлтірген әйелге сот үкімі шықты. Енді ол өз жазасын қанша жыл қайда өтейді? Олар өмір сүру үшін күн сайын күресуге мәжбүр. Түркістан облысында 176 адам ағза донорын күтіп жүр. Ақ халаттылар не дейді? Атом электр стансасын салуға қатысқан азамат. Түркістан тұрғыны бұл тұрғыда елге қандай кеңес береді? Толығырақ бірер сәттен соң. Еңбек ақы көп, зейнетақы аударымы екі есе аз. Қазақстанның еңбек нарығын дамыту және кадрлық әлеуетін нығайту тақырыбындағы үкімет сағатында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова осылай деді. Ведомство басшысы Қазақстанның еңбек нарығындағы бірқатар өзекті мәселені атады. Соның бірі көлеңкелі жұмыс орындар. Министрдің сөзінше еңбекақы төлеу қорының көлемі зейнетақы аударымдары деректері және ұлттық статистика бюросының бағалауы бойынша екі түрлі. Деректердің едәуір алшақтығы сауда, ауыл шаруашылығы және жылжымайтын мүлік секторларында байқалады. Формалды емес жұмыспен қамтудың жоғары деңгейі 2023 жылы нақты зейнетақы аударымының деректері бойынша есептелген еңбекақы төлеу қорының көлемі 20 триллион теңгені құрады. Өз кезегінде ұлттық статистика бюросының бағалауы бойынша еңбекақы төлеу қоры 2 есеге жуық 38 триллион теңге. Біздің министрліктің ай сайынғы дерекқор мониторингі ұлттық жобалар шеңберінде жұмысқа орналастырылған әрбір төртінші адамның міндетті зейнетақы жарналары жоқ екенін көрсетіп отыр. Бұдан әрі платформалық жұмыспен қамтуды кеңейту мәселесі бұл экономиканы цифраландыру арқылы пайда болған әлемдік тренд. Мемлекеттік жекешелік әріптестік өңір саясатын жүргізетін негізгі тетіктердің бірі. Түркістан облысында соңғы 7 жылда осылайша 240 жобаға келісім шарт түзіліп, кәсіпкерлер 247 миллиард 300 миллион теңгеге мемлекеттік міндеттеме алған. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен аппарат мәжілісінде айтылды. Мемлекеттік міндеттемелердің дені білім, спорт, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы бойынша алынған. Биыл осының арқасында 130 жоба іске асырылды. 247 миллиард теңге болатын болса, міндеттеме сомасы, соның басым көпшілігі бұл бізде халықаралық әуежай құрайды. Бүгінгі таңда бізде 69 жобаның мерзімі аяқталды, Дархан Амангелдіұлы. Оған 169 миллиард мемлекеттік міндеттемен төленді. Биыл Түркістан облысында 90 мыңға жуық тұрғын жұмыспен қамтылды. Жауаптылар биыл 118 мыңнан астам азаматтың екі қолына бір күрек тауып береміз дейді. Десе де жоспарды орындауда заңсыздықтар да болыпты. Еңбек мобильділігі мен мансап орталықтарына тексеріс жүргізіліп, қаржы жымқыру фактісі анықталған. Құзырлы органдар кінәлілерден мемлекет қазынасына 82 миллион 800 мың теңгені қайтарып алған. Осылайша 43 қызметкердің тәртіптік жауапкершіліктері қаралған. Оның ішінде 16 адам жұмыстан босатылды. Кентау қаласына қарасты Қарнақ ауылының тұрғындары 8 жылдан бері мәдениет үйіне мұқтаж. 15 мыңнан аса тұрғыны бар ауыл тозығы жеткен, мәдениет үйін жаңартып беру талай сұраған. Араға біраз жыл салып халықтың өтініші орындалды. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында аймақта 300 орындық жаңа мәдениет үйінің іргетасы көтерілуде. Үш қабаттан тұратын ғимараттың бүгінде техникалық қабатына монолит жабу жұмыстары жүріп жатыр. Жобаға 107 миллион теңге бөлінген. 2025 жылы құрылысы аяқталып, ел игілігіне беріледі. Мамандары мұнда түрлі іс-шаралар өткізіледі деп жоспарлап отыр. Бұл мәдениет үйінің жобалық сметалық құжаттамасы 2016 жылы жасалған болатын. Сол 2016 жылдан бері қаржылай қолда таппағаннан
қазір таңда 2024 жылы қаржы 107 миллион теңге қаралып, ауыл ел бесігі бағдарламасына аясында қазір құрылыс жүргізіліп отыр. Бұған дейін мәдениет үйі болған, бірақ ол жарамсыз күйде болуына байланысты жобалық сметалық құжаттама жасалып, қазір қолдау тауып құрылыс жүргізіліп отыр. Қазақстан азаматтығын алатындарға қазақ тілін білу міндеттеледі. Аталған талапты ғылым және жоғары білім министрлігі бекітті. Қазақстан Республикасының азаматтығын қабылдау немесе азаматтығын қалпына келтіру кезінде қарапайым деңгейде мемлекеттік тілді кемінде 36 балл. Қазақстан Республикасы Конституцияның негіздерін кемінде 9 балл, сонымен қатар Қазақстан тарихын кемінде 15 балда білу көлемі бекітілсін делінген. Бұйрық 12 қазаннан бастап күшіне енеді. Ол қазақ үкіметін 13 жыл басқарған, қазақ ұлттық консерваторияны ашқан Ыбырай Жақаев Шығанақ Берсиевтердің аты шығуына тікелей ықпал етті. Ол қазақ халқының бір туар дарынды тұлғасы Нұртас Оңдасынов. Мемлекет қайраткерінің туғанына биыл 120 жыл. Осыған орай еліміздің барлық аймағында Нұртас Дәндібайұлын еске алуға арналған түрлі шаралар өтіп жатыр. Алайда бүгін Түркістан облысы Сауран ауданында өткен конференцияның жөні бөлек, өткені бұл тұлғаның кіндік қаны тамған жер. Ел үшін туып, елім деп өткен есіл ерлердің есімі тарихқа алтын әріппен жазылуға әбден лайық. Алайда оның бағасын ұрпақтары ғана емес, бүгінгі зиялылар білуі бағалауы тиіс. Түркістан облыстық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенов осылай дейді. Ол тұлғаның көзін көрген, ізін құшып келе жатқан інілерінің бірден бірі. Өзінің туған жеріне зейнеткерлікке шыққаннан кейін мен партия комитетіне қатысып едім. Ол кісіге барып өтініш жасап, өзінің ауылын өркендету жөнінде арнайы программа жасалған. Сол программа бойынша бұрынғы Амангелді атында қалқоздан 1000 гектар жер капланировкадан өтті, Сырдариядан су алдырды, үш этажды мектеп үйі соғылды, дәрігерлік амбулатория соғылды, асфальт жасалынды, яғни өзінің туған ауылында зейнеткерлікке шыққаннан кейін ол кісі әрекет жасады. Қазақ ғылым академиясын ашып, қазақ тіл біліміне зор үлес қосқан тұлғаға арналған жиында оның кезінде өзі қолданған заттарынан көрме қойылды. Әсіресе онда елді елең еткізгені Нұртас Оңдасыновтың қол сағаты мен қалам сабы болды. Ол кісінің бір жақсы қасиеті Мәскеуде тұрып, бүкіл қазақ басылымдарын алып оқитын. Мен сол кезде біздің Орталық Қазақстан газетін алып оқиды екен. Мен сол газетте қызмет істедім. Менің мақалаларымды өмір бойы бақылап оқып жүреді екен. Мен содан енді ол кісінің Қазақстанда танитын ақын журналистері көп, көмектескен журналистері көп, даже пәтер алып бергендері бар. Бірақ мен өзіме де жұмбақ, ол кісінің сол көп адамның мен мені таңдағанына өзімде қайран қаламын. Іс-шараны әдебиет зерттеушісі Құлбек Ергөбек жүргізді. Профессор Қазіретәлі Тұрсын, Ғалымбек Жігіт Сердәлі баяндама жасады. Ал халық қалаулысы Баймахан Сүлейменов мұндай тұлғаларды қанша насихаттасақ та аз. Себебі солар арқылы тарих түгенделеді дейді. Ол кісінің айтқан үш ауыз сөзі бар. Мен мемлекет басқарып тұрған кезінде пара алмадым, қолым таза, арым таза деп. Сосын кейін билік басында болсам да, ешқандай деңгейдегі жұмыстардың барлығына таза жүзімін, таза арымын жұмыс жасадым деп. Енді үшіншісі елдің елдігін түгелдей алған азаматтың, біздің қазақтың Мәскеудегі зиялысын, жақсыларын алғашқылары болып, соның ортасында жүрген азамат ретінде ұлықталған осы үш ауыз сөзінің өзі біз үшін үлкен өмірге деген мотивация қойды. Өмірінің соңында туған ауылыма болса алмадым деген ол, десе де ауылына мектеп салдырып, төрт бірдей құдық қаздырып берген. Бүгінде оның туған жері Нұртас ауылы деп аталады. Алайда мұнымен Оңдасыновтың атқарған ісі тарихтағы орны түбегейлі зерттелді деу қате. Себебі тұлға өмір мен шығармашылығының ашылмаған қырлары көп. Шынар Әділханқызы, Талғат Елеубеков, Түркістан 24. Түркістан облысында күйеуін қылқындырып өлтірген әйелі
8 жылға сотталды. 49 жастағы Лабар Хажиева қылмыстық кодексің адам өлтіру бабы бойынша кінәлі деп танылды. Ол жазасын қауіпсіздігі орташа түзеу мекемесінде өтемек. Хажиева кінәсін толық мойындап, марқұмның ағасынан кешірім сұраған. Алайда жәбірленуші тарап келініне кешірім бермеді. Еске салсақ, жантүгершілік жағдай Сайрам ауданы Қарамұрта ауылында болған еді. 4 баланың анасы 30 жыл отасқан күйеуін белбеумен буындырып өлтірген. Айыпталушы ішімдік ішіп, отбасының мазасын алған күйеуін қасақана өлтіріп, аса ауыр қылмыс жасаған. Сот сараптамасы сотталушының психологиялық ауытқуы жоқ, қылмыс жасаған кезде аффект жағдайда болмағанын көрсетті. Қиыншылық көргеніңізді тиісті органдарға, бұл мысалы полиция органына болса, басқа да құқық қорғау органдарына сіз жүгіндіңіз ба деген сұраққа, олар сотталушының өзі де және де сот мәжілісінде, сот тергеуінде сұралған куәлерді ондай жүгінбеген өздері көрсетті. Алматыда есірткі контрабандасының тұрақты арнасы жойылды. Күдіктілер ақшадан пошта сәлемдемелері түрінде есірткінің ірі партиясын алып, ел аумағына өткізіп отырған. Нақтырақ айтсақ, халық тұтынатын тауарлар түрінде жасырылған есірткі заттары Алматы, Петропавл, Семей мен Көкшетау, Шымкент және Өскемен қалаларын алып барып саудаланған. Жедел тергеу шаралары нәтижесінде заңсыз айналымнан шамамен 8 келі марихуана мен 15 келіге жуық каннабас сығындысы тәркіленді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасының 10 азаматы ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Жедел тергеу шаралары бас көлік прокуратурасының үйлестіруімен жүргізілді. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабы тәртібінде өзге ақпарат жария етілмейді. Жыл басынан бері агенттік пен есірткі айналымы фактілері бойынша 93 қылмыстық іс тіркелген. Заңсыз айналымнан 52 келі есірткі тәркіленді. Оның ішінде гашиш 7,8 келі, марихуана 4,8 келі. Сонымен қатар 1,7 келі психотроптық заттар тәркіленді. Түркістан облысында балық аулаймын деп 16 адам бақилық болды. Бұл соңғы 6 жыл ішінде тіркелген жайсыз жайттардың көрсеткіші. Ал биыл балық аулау маусымы басталғалы бір адам ажал құшқан. Қауіп-қатерге толы кезең 2 айға созылады. Себебі қарашадан бастап балықтар уылдырық шаша бастайды. Осыған байланысты аймақта су айдындарындағы қауіпсіздік шараларын күшейту жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, Шардара мен Сырдария су айдындарында 19 балық аулау орны бар. Жамбыл облысынан яғни 3 адам келіп, осы сенбі күні тіркелді. Яғни осы балық аулауға келген кезде алкогольдік ішімдік ішіп, сол жерде яғни біздің өзіміздің құтқарушылар қайық аударылып, яғни жағадан алыс емес жерде болғаннан кейін құтқаруға мүмкіншілік болды. Үш адам сол кезде құтқарылып қалды. Желетте болмаған и өздерінің суда қауіпсіздікті сақтамай алкогольдік ішімдік ішкенін. 9-шы қазан дүниежүзілік донор күні. Қазір елімізде дәл осы ағза донорларына мұқтаж 4112 науқас бар. Оның 100-ден астамы бала. Күту парағында тұрғандардың басым көпшілігі бүйрек жетіспеушілігімен ауырады. Дертіне дауа болар донор іздеп жүргендердің бірі Нұржан Бейханов, 37 жастағы азамат Түркістан қаласының тұрғыны. Науқастың бүйрегі осыдан 10 жыл бұрын сыр бере бастапты. Содан бері ауруына шипа іздеп бармаған жері баспаған тауы жоқ. Өкінішке орай соңғы 7 жылдан бері диализ орталығының табалдырығын тоздырып жүр. Үш баланың әкесі күнде бір ғажайып болардай зор үмітпен оянамын дейді. 7,5 жылдан бері бүйрек ауыстыруды армандап жүрміз ғой. Соны ертірақ донор табылса, соны ауыстырбасақ күн ара 4 сағат бар диализде жату өзі болмайды. Давлениеміз түсіп кетеді. Оны кофеин салып көтереміз. Кофеин жоқ мысалы бізде. Оны табу тапшылық болады бізде. Сөйтіп амалдап өтеріп укол салып бүйтіп амалдап шығамыз. Сол енді бізге ең мұқтажды болып тұрған сол донорство керек болып тұрған. Ағза донорына мұқтаждардың 176-сы Түркістан облысында тұрады. Арасында балалар да жоқ емес. Өкініштісі сол күту парағында кезегі тапжылмай тұралап қалатын адамдар да бар екен. Өйткені донор жоқтың қасы. Табылса да ағзасы науқасқа сәйкес келе бермейді. Айта кететін жағдай ол сәйкестікке байланысты. Барлық кезекте тұрған науқастар ойлауы мүмкін,
адамдар өліп атыр, ағзыларын тастап кетіп атыр, не үшін маған кезек келмей атыр деген сұрақтар болуы мүмкін. Бұл бойынша ол сәйкестендірудің өту керек обязательно. Почему? Потому что науқастың өзінің ағзасының показательдері бар, көрсеткіштер, и донордың көрсеткіштері бар. Екеуінің анализ қорытындылары, иммунды жүйесінің нелер көрсеткіштері тура келген жағдайда ғана бұл трансплантацияға рұқсат беріледі. Айта кетейік, елімізде 4 ағза мүшесі ауыстырылады. Олар бүйрек, бауыр, жүрек және өкпе. Ал жыл басынан бері облыстағы 19 науқасқа осы мақсатта ота жасалған. Айдана Дүйсенбаева, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Атом энергетикасы жаңа заман талабы қажет етсе де, тұрғындар тарапынан бәрі-бір талқыға түсетін тақырыптың бірі. Әсіресе посткеңістік шеңберден шыққан елдерде. Оған себеп атом электр станциясына қатысты қоғам санасына әбден сіңіп қалған сан түрлі миф пен үрей. Алайда біздің тілшіміз айыз салған түркістандықты тапты. Онымен сұхбаттасып заманауи энергия көзінің сырын білді. Келесі бейнематериалдан көріңіз. Қанша қаржы таптыңыз ол жақта? Орташа есеппен Қазақстанмен салыстырғанда. Орташа есеппен 700 мың теңгедей таптым. Бұл жігіттің есімі Рахат. Түркістанның тумасы. 3 жылдан бері Түркиядағы атом электр станциясының құрылысына атсалысып жатқан ол, әлемдік энергия көзінен бізде қапы қалмауымыз қажет дейді. Түркияда Аккуй қаласында салынып жатыр. Қазіргі таңда Жерорта теңізінің бойында, таудың ішінде шоғырланған. Қазіргі салынып жатқан қарқынды салынып жатыр бұл. Атом электростанциясы өте қарқынды, өте жылдам. Екі мемлекет бірігіп салынып жатыр. Түркия елі және де Россия елі бірігіп салынып жатыр. Негізі атом электростанциясы бізде де салынатын болса, бізде де бірігіп салынатын бір мемлекет болады. Оны келісімшарт бойынша анықтайды оны. Маманның айтуынша атом электр станциясында қауіпсіздік шарасы мықты сақталған, әр құрылысшы жіті тексеруден өтеді. Сондықтан қауіпсіздігі тіптен жоғары деңгейде дейді ол. Қару ұстаған адамдар да болды. Бізде кіргізетін кезде қатты тексеріспен кіргізеді ол жерде. Бүкіл жерімізді тексеріп, жаңағындай сумкаға кіріп бара жатсақ, сумкамызды бүкіл жерін тексереді. Қару ұстаған адамдар да болды. Және де БТР болды ол жерде де. БТР-лер де болды. Өте қатты ол жерде тексеріс. Күзет бөлімі көп. Кіре жерде де, шыға бір жерде де көп. Түйін сөзге келсек, жоғардағы сарапшының айтқанын негізге ала отырып, бүгінгі заманға сай атом электр станциялар өнеркәсіппен халық қажеттіліктерін қамтамасыз етеді. Екіншіден, экологиялық тұрғыдан да таза сенімді энергия көзі. Ал атом электр станциясыз демографиялық жағына жыл сайын өсіп келе жатқан Қазақстан көп ұзамай энергия тапшылығына кезігері хақ. Айдос Игіліков, Досжан Аяған, Түркістан 24. Шымкент қаласы тағы бір заманауи білім беретін мектеппен толықты. Аужан Көптілді лицей әлемдік білім беру стандарттарына сай келетін бірден бір оқу орны. Мұнда балалар дәстүрлі біліммен қатар көп тілді де меңгереді. Оның ашылу салтанатына белгілі мәдениет қайраткерлері қатысты. Аужан Көптілді лицейі дәстүрлі білім жүйесін барынша озық үлгіде оқытатын мектеп. 1 мен 11 сыныпқа дейінгі оқушылар қазақ, орыс, ағылшын тілінде білім алса, қосымша тағы өзі таңдаған бір тілді меңгере алады. Мәселен, неміс, қытай, түрік және араб тілдері. Оқу орнының ерекшелігі де осында. Ашылу салтанатына арнайы келген жазушы-драматург Дулат Исабеков мондай мектептердің маңыздылығын атап өтті. Мына Әлімхан әніміздің өзі жеке қаржысыма салынған мынандай үлкен ғимарат мектеп, мынандай мектепті оқу жұрттың арманы деп ойлаймын. Біз оқыған кездегідей мектебіміз кішкене жаман там. Мынандай үлкен ғимарат салып берген Әлімхан, саған көп-көп рахмет. Оқу орнының тағы бір ерекшелігі балаларға бизнестің қыр-сырында үйретеді. Сондай-ақ әдебиет сүйер жаңа буын үшін Дулат Исабеков атындағы әдеби орталықта ашылды. Жазушының өзі білім алушыларға сәттілік тілеп ақ батасын берді. Алланың нұры жауап берсін. Алла сендерге оң жол, жақсы өмір, бақытты өмір сыйласын. Аумин Алла. Лицейдің негізін қалаушы Әлімхан Әбжановтың айтуынша, мектеп ашу идеясын ойға алғалы, шетелдік білім беру жүйесін толық зерттеген екен. Менің мақсатым бұл мектепті әлемдік деңгейдегі мектеп болуға жаңағы бар әрекетімді салдым.
проект жасаған кезде оларға солай тапсырма бердім. Бұл мектептің ішінде балдарға барлық жағдай жасалған болу керек. Бұл жерден жақсы білім, керемет тәрбие алып шығу керек деген. Дизайн проект жасаған кезде бұл мектептің әдемілігі әлемнің үздік мектептерінің бірі болу керек деген мақсат қойылды. Тапсырма берілді, олар оны орындады. Қазір мұғалімдерге айтып жатырмын, оқушыларға айтып жатырмын. Біз ешкімнен кем емеспіз. Біздің мектебіміз әлемдік деңгейдегі мектеп болу керек. Балалар сондай рухта тәрбиелену керек. Осылайша аталған лицей оңтүстік өңірдегі көшбасшы оқу орнына айналып, үздік шәкірттер тәрбиелеуді көздеп отыр. Әлия Мұхтарқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Түркістанда республикалық жайдарман сайыс өтті. Оған жастардан құралған 11 команда қатысып, өз өнерлерін ортаға салды. Түркістан облысы әкімінің кубігіне арналған ойынға жайдарманшылар еліміздің әр өңірінен жиналған. Шара 25-ші қазан республика күніне орай ұйымдастырылып отыр. Ойын алдында облыс әкімінің орынбасары Ертай Алтаев арнайы сөз алып, қатысушы командаларға сәттілік тіледі. Мен ойлаймын, алдағы уақытта жайдарман тек қана әзілмен ғана шектеліп қалмауы керек. Ол туралы Есен ағамызбен де көп сөйлескенбіз. Креативті қазір, креативті қандай да бір жобалар болса, ғылыми бағыт, одан бөлек қандай да бір патриоттық елімізді дамыту жағынан қандай да бір тағы да бағыттар болса, солардың барлығына атсалысып, кірісіп, үлкен бір жобаларды іске асырған дұрыс деп есептейміз. Алдағы уақытта солай болатынына сенімдіміз. Ал бүгін сіздердің көп уақыттарыңызды алмай, командаларға сәттілік тілегім келеді. Сар бағытылап, кәрімді күлдің әр балар, абырып өткізеді, бағыт шығарам. Сен шығарып атқан жоқ сияқсың ғой, сен әшейін, күшіңе жинап жүрген сияқсың ғой сен. Бұл өнер додасы жастардың шығармашылық қабілеттерін дамытып, достық қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған. Аталған шара өңірде былтырдан бері қолға алынып келеді. Командалардың деңгейі өте жоғары, ізденістері мықты дайындықпен келген. Былтырғы осы жайдарман сайысында жуалы командасы чемпион болғандығын, Түркістан облысы әкімінің кубогын сол жуалы командасы иемденген болса, қазір санаулы минуттардан кейін дәл осы кубоктың иегері кім болатынын әділқазылы ақыларының шешіміне сәйкес анықталатын болады. Жалпы барлық осы жайдарман ойынына келіп отырған командаларға сәттілік тілейміз. Бағы мен бабы қатар келсін, команда жеңіске жетсін. Ойын соңында Қазылар алқасы әрбір команданың өнерін жан-жақты саралады. Нәтижесінде Орал қаласынан келген талант командасы бас жүлдені иеленіп 1 миллион теңгені қанжығалады. Ал екінші орын алматылық Эверест командасына бұйырса, Ақбұлақ командасы үшінші орынға лайық деп танылды. Айтана Дүйсенбаева, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Қазір елімізде ауыл балаларына қолдау көрсету мақсатында түрлі шаралар қолға алынды. Соның бірі халық қайырымдылық қорының бастамасы. Қор биыл республика деңгейінде спорттың 6 түріне жарыс өткізуде. Жобаға 8 бен 15 жас аралығындағы 12 мыңға жуық ауыл баласы мен жасөспірімдер қатысады. Аталған сайыс күні кеше Түркістан облысында да өтті. 3 күнге жалғасқан спорт сайысында облыстағы мыңнан аса бала бақ сынаған. Жалпы демеушіміздің халық қайырымдылық қорының осы бір басты бір жобаларының бірі ауыл балаларына көмек беру деген. Спорт жағынан болсын, тағы басқа жағынан. Биылға 17 облыста жоспарланып отыр. Осы дәл осындай жарыстар. Және де жеңімпаздары, чемпиондары ертең 1-2 айдың ішінде декабрь айында Алматы облысында Алматыға жолдама алады. Халық қайырымдылық қоры 2016 жылы құрылған. Содан бері 120-дан астам әлеуметтік жобаны іске асырып, 85 миллиард теңгеге көмек көрсетті. Оның ішінде шамамен 500 миллион теңге көлеміндегі қаржы ауыл спортына бөлініпті. Түркістанда кәсіпқой бокстан халықаралық турнир өтті. Додада түркі мемлекеттерінің жас былғары қолғап шеберлері алтын белбеу сарапқа салды. Түрксой ұйымының бастамасымен ұйымдастырылған сайыс түркі мемлекеттері арасында алғаш рет ұйымдастырылған. Шаршы алаңға шыққан спортшылармен тілшіміз тілдесіп келді. Шаршаланға алғашқы болып шыққандардың бірі Арман Мірсәби. 15 жастағы спортшы Қазығұрт ауданының тумасы. Ол 8 жасынан бастап дәл осы кәсіпқой бокспен айналысады. Бүгінгі додада 46 келі салмақта сынға түсіп жеңімпаз атанып отыр. Сонымен қоса Арман жарыстың ең үздік боксшысы атағын алды. Бірінші жекпе-жекте 40 боксшы болды. Екінші болса өзбек боксшы болды. Болашақта олимпиада чемпионы болу
жанында әлем чемпион болдым. Сол мақсаттан қарай барамыз, еңбектенеміз. Сайыста сайдың тасындай іріктелген 64 жас өспірім 7 түрлі салмақта күш сынасты. Жекпе-жекке Түркістан облыс әкімінің орынбасары Ертай Алтаев келіп ашылу салтанатына арнайы қатысты. Сондай-ақ жанкүйерлер қатарында Түрксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Сұлтан Раев пен Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясының өкілдері де бар. Осы бүгінгі өтіп жатқан халықаралық жарысымызды апрель айында 2024 жылда Алматыда 6 мемлекеттің федерация президенттері және де халықаралық ұйымның Түрксой ұйымының бас хатшысы және де WBC өкілдерімен бірге жиналып қол қойып осы халықаралық турнирді ұйымдастырамыз деп сөзге келістік. Өткені айтады ғой, Түркістан Калыбел Түркского мира деп. Бәрі соған қосылып, я деп. Айта кетейік, халықаралық турнир Түркістанда алғаш рет өтіп отыр. Дүбірлі дода енді жүйелі түрде қолға алынады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, келесі жылы былғары қолғап шеберлері Өзбекстан Республикасында кездеспек. Айдана Дүйсенбаева, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Мақтарал ауданында белгілі бапкер орынбасар Пашимовты еске алу турнирі өтті. Ол ауданның волейбол спортының дамуына өлшеусіз үлес қосқан азамат. Қыздар арасында өткен жарысқа облыстың бірқатар аудандарынан 6 команда қатысып, шын мықтын анықтады. Орынбасар Пашимов аймақ спортының өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан азамат. Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Оның жетекшілігімен ауданнан қазақ елін тамсандырған талай талантты волейболшы қыздар шыққан. Тіпті 90-шы жылдардың тоқырау заманында ауданның спорт мектебін сақтап қалып, спортты жандандыруға үлкен үлес қосқан. Үлкенімдегі орынбасар ағамыз осы залда өзінің барлық ғұмырын қазақшылығын да қуанышын да өткізген сол себептен мінекей осындай осы өңірдің волейболдың дәрежесін көтеруге аянбай еңбек етті. Мінекей сол еңбектерінің арқасында қазір мына біздің жастарымыз осы өңірде волейболды мінекей біздің елімізге қосқан үлестері өте үлкен зор. Соның мінекей жалғасын тауып келе жатыр. Осы жерден талай орынбасар ағамыз шәкірттерін тәрбиелеп шықты. Мінекей бәріміз осы елді мекен осындағы барлығы волейбол дейтін болса, осы Пашимов орынбасар ағамызды бәріміз еске аламыз. Екі күнге созылған турнирдің нәтижесінде Мақтарал аудандық нөмірі 2-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің командасы жеңімпаз атанды. Оларға 500 мың теңге сыйақы берілді. Жалпы турнир өткізудегі мақсат бар ғұмырын шәкірттеріне арнаған ұстаздың есімін ел жадында сақтап, өңірде бұқаралық спортты дамытуға атсалысу дейді ұйымдастырушылар. Жарыста күштілер жеңді. Бұл жарыс ұйымдастыруға ұйытқы болған осы орекен отбасына шынайы алғысымызды айтамыз. Енді екі күндік алыс жақын аудандардан келген 6 командтан құралған жарыс өз барасына жетіп, үздіктер бүгін марапатталды қазір ғана. Сондай-ақ турнир аясында Пашимовтың құрметіне қойылған ескерткіштің ашылу салтанаты да өтті. Атаулы шараға Мақтарал ауданының әкімі, облыстық мәслихатының депутаттары мен ауданға белгілі спорт ардагерлері қатысты. Еңбегін ел бағалаған бапкер 70-тен асқан шағында дүниеден озды. Алдағы уақытта осындай еске алу турнирін өткізу дәстүрге айналмақ. Шұғыла Ғалиқызы, Әбдішүкір Талипов, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легосы Түркістан телеарнасы қосулы болсын. We'll be right back.